Байтерек холдингіне бағынысты екі бірді ұйымда заңсыздық анықталды. Ірі инфрақұрылымдық жобаларға жеңілдікпен кредит беретін Қазақстанның даму банкі мен Қазақ экспорт акционерлік қоғамы клиенттерін алалап, кейбіреулеріне негізсіз артықшылықтар беріп отырған. Мәселен, банк ұзақ уақыттан қарыз алатын кәсіпкерді банктік сараптамада өткізбей-ақ қосымша қаржы берген. Сонымен қатар несие беру 70 күнде жүзеге асырылуы керек болса, бұл банк кей жобаларға 2-3 күнде келісім беріп, ал кейбіреулерінің сұранысын 300 күн деп қарамаған. Қазақ экспорт акционерлік қоғамында да осындай құқық бұзушылықтар болып отырған. Бұл заңсыздықтарда табиғи монополияларды реттеу және бәсекелестікті қорғау агенттігі анықтап, холдингке ол құқықтардың алдын алуға нұсқама берілген.